Сәлеметсіздер ме, құрметті менің оқырмандарым. Бүгін біз 6-шы сынып бойынша 96-шы беттегі Describing Places тақырыбы бойынша жаттығу жұмыстарын орындайтын боламыз. Сабағымды бастамас бұрын арнама тіркелмеген болсаңыздар тіркеліңіздер. Видеоның соңында лайк басыңыздар, комментарий қалдырыңыздар. Exercise 1. Бірінші жаттығу. Match adjectives 1 to 6 with their opposites. Then listen and check. 1-ден 6-ға дейінгі мына суретті қараңыздар. Қасындағы сөздерге қарама-қарсы қорапшаның ішінен сөздерді тауып жазыңыздар деген. Енді мен ары қарай көрсетейін. Бірінші сурет dangerous қауіпті, safe қауіпсіз, қарама-қарсы мағынасы. Екінші friendly досшыл, unfriendly досқа қарсы, ашуланып жүру постоянно. Үшінші noisy шулы, quiet тыныш. Төртінші clean таза, dirty лас. Бесінші ұсқынсыз, ugly, pretty әдемі. Алтыншы сурет бойынша old ескі, modern заманауи. Exercise 2 екінші жаттығу бойынша complete the sentence about where you live. The use adjectives exercise 1. Then compare your sentence with a partner. Бұл жерде енді сіздер екінші жаттығуда өзің тұратын жер туралы сөйлемдерді аяқта дейді. Бірінші жаттығудағы мына сын есімдерді пайдаланыңыздар дейді. Мына жердегі қарама-қарсы жаздық қой жаңа. Сосын сөйлемді қасыңыздағы жұбыңызбен бірге аяқтаңыз дейді. For example, мысалы, my town is quite modern. Менің қалам заманауи және тыныш деген, Енді біз мына сөйлемді ары қарай жасаймыз. The streets are quiet. The streets are quiet. Менің көшелер тыныш дейді, Енді ары қарай қалай болады? Clean, таза және тыныш. The buildings are really. Ғимараттар, шынымен де modern, заманауи. Үшінші, the people are really friendly. Адамдар шынымен де манағыдай тату деген, досшыл, яғни. The houses are pretty. Үйлер өте әдемі. The town center is noisy. Қала орталықтары тыныш дейді. The countryside around the town is quiet. Қала айналасындағы ауылдық жерлерде quiet. Манағыдай не дейді? Шулы дейді, Exercise 3. Үшінші жаттығуда Tina is from Miami and Jake is from Brighton. Listen to their conversation. Which city does Tina prefer? Why? Үшінші жаттығуда Тина Майамиде тұрады екен, Миамиде, Джейк Брейтонда тұрады екен, Енді манағы осы тыңдалымды әңгімені, шағын әңгімені тыңдалымды тыңдай отырып дейді, сұрақтарға жауап беріңіздер дейді. Тина қай қаланы жақсы көреді және неліктен? Бұл жерде сіздерге ұстаздарыңыз тыңдалымды тыңдатады. Сол бойынша мына екі суреттің қайсысын Тина жақсы көреді және неліктен екенін тыңдап отырып айта аласыздар. Бұл жерде үшінші жаттығуда Tima prefers Miami because her friends and family are there дейді. Бұл жердегі жауап Тима Майамиде тұрғанды жақсы көреді екен, себебі оның достары, жанұясы бәрі осында дейді. Ары қарай төртінші жаттығуда Exercise 4. Бұл жерде де listen again and write true or false. Жаңағы әңгімені қайтадан тыңдаңыздар және сөйлемнің мағынасына қарай қайсысы дұрыс емес екенін айтыңыздар дейді. Төртінші жаттығу бойынша. Енді бірінші сөйлемге қарайық. Miami is bigger than Britain. Miami is bigger than Britain. Майами Британға қарағанда үлкендеу дейді. True, дұрыс. Second, екінші сөйлем. Miami is safer than Britain. Майами Британға қарағанда қауіпсіздеу. False, дұрыс емес. Үшінші, Britain is a prefer place. Брайтон Майамиге қарағанда қызықтырақ. Pretty, әдемірек дейді, әдемірек. True, дұрыс. Төртінші, Britain is more exciting than Miami. Britain Майамиге қарағанда манағыдай қызықтырақ дейді, True, false. Бесінші, the people in Miami are friendly. Майамидің адамдары досшыл дейді.
False. Дұрыс емес дейді. The weather is better in Britain. Британның ауа райы, Британдағы ауа рай жақсырақ дейді, иә? False. Дұрыс емес. Бесінші жаттығуда exercise 5. Think of a town or city in your country. Don't tell your partner. Then ask your partner questions using adjectives in exercise 1 and guess their town or city. Так, бұл жерде бесінші жаттығу бойынша еліңіздегі қала немесе мана өзіңіздің тұрып жатқан қалаңызды, болмаса еліңізді елестетіп дейді. Манағыдай не жасаңыздар, қасыңыздағы жұбыңызбен бірге диалог құрыңыздар дейді, иә? Мына жерде өздерін мысал ретінде диалог құрған. Is it a noisy town? Бұл шулы қала ма? No, it's a very quiet town. Жоқ, бұл өте тыныш қала. Are there a lot of modern buildings? Қазіргі заманауи ғимараттар көп пе дейді? No, they aren't. The buildings are quite old. Жоқ, көп емес. Ғимараттар өте ескі деп жауап жазған, иә? Сол сияқты өзіміз сұрақ жауап жасауымызға болады. Is it a noisy city? Yes, it is. Are there a lot of modern buildings? Yes, there are. Are there a lot of skyscrapers? Yes, there are. Is it a beautiful city? Yes, it is. Is it a big city? Yes, it is. Is it in the UK? No, it isn't. Is it in the USA? Yes, it is. Осылай шағын сөйлемнің мағынасына қарай өздеріңіздің қалаларыңыздағы бар заттармен, жоқ заттармен салыстырмалы түрде бір жұбыңызбен бірге сұрақ жауап жасауларыңызға болады. Бүгінгі сабағымыз аяқталды. Арнаға тіркеліп, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Сау болыңыздар.